ал таразда мектеп оқушысы танысының көлігін айдап кетіп каналға аударып тастады жас түлектердің мектеп бітіру қуанышына келген Lexus маркалы автокөлік жүргізушісі аз уақытқа көлігін ашық қалдырып кеткен сол сәтте он жеті жастағы бозбала көлікке отырып өз бетінше жүргізбек болған тежегіш пен газ етіктерін шатастырып алған ол көлікті сол маңдағы арқа аударып тастаған оқыс жағдайдан зардап шеккендер жоқ ал түркістан облысында мектеп бітірген түлектер құжатсыз көлік айдаған осыған ұқсас жағдай шымкент қаласы да болды рөлге отырған жасөспірімдер картеж жасап жол үрежесін бұзған Оншақты көлік айып тұраққа қойылды